kendi жігіттермен хабарластырып, халық ал енді елуден кейін мына билік кетсін деген требіне қойдық. Халық көнді осыған. Осы менен дақанса деген сөздер келіп атыр. Иә. Солай тұрса бұрғыда ұжымы келді ортаға. Біз көбейіп атырмыз, тобымыз жазылмасын жігіттер деп соны айтқалы келдім. Мәртебеміз үстем болсын жігіттер. Сақтық шаралар қатты болсын, сосын және де мынау тәртіптің біріне тазалығымызда қарайтып жатады. Тазалық болсын жан жақта. Тастап, баклашты тастамаңдар, темекі тұқылын тастамаңдар. Әдемі түрде, мәдениетті түрде бейбіт шеруде тұрмыз ғой. Бейбіт шеруде тұрайық, бәріңіз оққан-тоққан сауатты азаматсыздар. Бала шаға, бала бажыр болмайық жігіттер. Барлық мәселе қозғалып жатқан жерде біз біргеміз, бірге қолдайық. Жаңаөзен, біз біргеміз, бірге қолдайық. Aman dolayı batırganam Жаңаөзен. Халықтың алдына шақырамыз. Жаңаөзен қаласының әкімі Ибағаров Мақсат келсін ортаға. Жаңаөзен қаласы депутаттары қайда? Келсін ортаға. Келсін, халықпен бірге болсын. Мына менің осы жерде жүрген бір 5-6-8-9 активист бар. Тіпті телефонымыз өшіп қалған біздің. Hiç kimle de havalası almıyor durum. Sünnes almaydı. Mınanıkı da, meniki dağı da bir... Hakim! Hakim! Hakim de şakla, internette koşsun. Hakim halktan ülkünümüz. Nasıl koyu olmağına halktan alın. Gelinizler, halktan kanday muhtaç var, kanday meseleler var, hukukitesi ayınlar var. Halktan ortasına gelinizler, özleriniz ayakta gelinizler, özler meselelerini koysun, soraklarına anağına içerip, manağına içerip deken tema gereğimiz. Tiki gözünüz çeğinde de gözümüzden halkımız tiki gözüm papros koysun ders sonucuyla gözünüz cevap veriniz dedi. Biz talapta koyduk o sizlerde. Allah razı olsun sizlere. Жаңаөзен бүкіл өндіріс тоқтап жатыр. Бүгін міне түнгі ауысымға баратын ағайындар бар ғой. Тоқтатып келіп отырған. Соларға ертеңгі күні неге тоқтаттың деген қалып көнбейді, қорықпаңдар. Біргеміз. Біргеміз. Жігіттер, жерлестерім, осындай жиын, міне бүкіл айтып отырмын, бүкіл қазақ қарап отыр деп. Бізге ел қарап отыр. Сондықтан осыған келіссеңіздер, сізге мына жігіттердің атынан бір ұсыныс айтайын, белсенділердің. Жаңаөзен жерінде 160 мыңдай халық тұрады екен. Егер осы билік кетсін дейтін болсаңдар, осы ойларыңыздан айнымайтын болсаңдар, ертең сағат 11-ге соның 50% халқы жиналсын өшерге дейді. Мана өндірістегі жігіттер келіп қосылды деп отыр. Біздер мана кететініңізді айтып кеткенбіз. Біз депутат ретінде билік пен халықтың арасында көпірміз. Біз сол жаңағы Токаев тапсырмасымен құрылған комиссияға Ерлан Тоғжанов басшы болып белгіленді ғой. Соған біз барамыз. Осы жердегі жігіттердің талабын қаққан өйес бәрін айтамыз деп. Біз жаңа жігіттер болып бардық. Барғаннан алдымызға сол облыс әкімі бар, Ералы Тоғжанов, қазмұнайгаз жауапты энергетика министрі барлығына бет-бет отырдық. Бірінші мәселе, осы жерден жігіттерден сұрап кеттім, өздері де куә, баға 50 болу керек. Басқа баға талқыланбайды. Екінші, осы жерде белсенді болып жүрген азаматтар ешқандай қудалауға түспеу керек. Үшінші, өзі осы жердегі биліктің азаматтары болып, халықтың ортасына келіп өздері мәселесін айтуыңыз керек. Өзіңіз аяқта келуіңіз керек деп мен 3 тәлемдеме жеткіздім. Осы жерде тақанзама болды.